Балдарыңызды сүйіңіздер. Сіздерден кейін біз басып батамыз. Іреке, сен бар. Я, сен бар. Жәке, Әдеке, екеуіңіз келіңіздер. Осы шаңырақтың ыстысына күйіп, суығына пісіп жүрген екеуіңіз. Келіңдер. Балдарың сүйіп, енді меншіктеппін. Ал, Іреке, келдің бе? Қосағыңмен қосағар бақытты бол, Алла тағала өмірің ашық болсын. Ешқандай алдыңнан бұлт шықпасын. Ақылбек екеуің тек қана бақытты болыңдар. Үбірлі шүбірлі. Бір-біріне ынтызар көркем қос ғашық.